бүгін мемлекеттік кеңесші ерлан қариннің төрағалығымен мемлекеттік рәміздер мен ведомствалық және оларға тенестірілген өзге де наградалар геральдикасы мәселелері жөндегі республикалық комиссияның отырысы өтті қарин мырза мемлекеттік рәміздерді қолдану және пайдалануға бір бірқатар өзекті мәселелерді атап өтіп осы бағыттағы жұмысты жетілдіру бойынша нақты тапсырмалар берді жиында өңірлерде мемлекеттік рәміздерді пайдалануға қатысты бақылауды күшейту ұсынылды отырыстың қорытындысы бойынша ерлан қарин мемлекеттік органдарға заңнамалық базаны жетілдіру мемлекеттік және ведомствалық наградалардың бірыңғай жүйесін ретке келтіру үшін бірлескен жұмыстарды өзара үйлестіруді тапсырды